Армысыз 24 кезет арнасында клиент үшін таласатты жоба. Бағдарлама кәсіпкерлер мен тұтынушылар мүддесін тоғыстыруға бағытталған. Тек біздің бағдарламада сатып алушы қызмет құнын белгілейді. Ал сатушы осы талаптан шығу тиіс. Аталмыш айқастың бүгінгі саны үй жөндеу жұмыстарымен айналысатын ұйымдар. Біздің бас кейіпкерімізге пәтерін бастан аяқ жаңалауға жет. Оқиға қалай өрбиді, бірге тамашалайық. Таныс болыңыздар, Виталий Василенко көптен көкейінде жүрген түйткілдің түйінін тарқатуға бел буды. Өз пәтеріне жөндеу жұмыстарын жүргізуді жоспарлауда. Мен осы пәтерге жөндеу жасамақпын. Қызмет көрсететіндерді іздеп көрдім. Бір шаршы метрге 10500 теңге мен 35 мың аралығында сұрауда. Виталий қоныстанған үйдің жалпы аумағы 55 шаршы метр. Кейіпкеріміз 1 шаршы метрге 20 мың теңге төлеуге әзір. Бағаға сапа сай болуы шарт. Бұл ақшаға еден, төбе, қабырға мен есік жұмыстарының да кіргенін қалаймын. Клиент үшін талас бағдарламасын ұжымы Астанадағы жөндеу жұмыстары туралы ұсыныстарды саралап, егжей-тегжейлі талдады. Орташа 1 шаршы метр құны 8 мың теңге. Ал ай сайын 100 шаршы метр аумақты жөндеуден өткізетін компаниялар 800 мың теңгеден жоғары табыс табады. Жұмысшылардың жалақысына осы қаржының 60% жұмсалады. Күз бен қыс мезгілінде шамамен айына 3, ал көктем мен жазғы уақытта 5 тапсырыс түседі. Бір тапсырыстың орташа құны 1 миллион теңгеден басталады. Үлкен шаһарларда сұраныс әрдайым бар. Клиент үшін талас бағдарламасын айтарым, бірінші кезекте жұмыстың сапасына назар аударсын, екіншіден бағасы, ал үшіншіден оның жуық арада жұмысты бітіруі маңызды. Клиентіміз айналдырған бір айдың ішінде барлық жұмыс бітуі тиіс деген шарт қойды. Біздің талаптан шығатын бірнеше компанияны іздеп таптық. Олар Строймак, Ремонт Про КЗ және Гранада Компани. Тапсырыс берушінің қалауымен толық танысып шығып, додаға қатысуға дайын екендіктерін жеткізді. Виталийдің ұсынысы мені қызықтырды. Оның пәтері ескі, сондықтан қатты қабырғаны сүрудің, көп жеріне түзету жасаудың қажеті жоқ. Виталий жөндеу жұмыстарына ұсынған қаржының көлемі көңілден шығады. Жұмысты қолға алсақ, соңына дейін істесек жөн болар еді. Еден мен қабырғаны түзету қиын емес, аз уақытта бітіруге болады деп ойлаймын. Бұл компаниялар бағасына сапасы сай қызмет көрсетуге дайын, бірақ бұл мүмкіндік клиентке таласушылардың тек біреуіне бұйырады. Жобаның талабы бойынша үш компания 1 минут ішінде тапсырысты орындау бағасын белгілеуі керек. Бір ескерері, құн тұтынушы қойған межеден төмен болуы тиіс. Естеріңізге сала кетейік, Виталий пәтеріндегі 1 шаршы метрді жөндеу жұмыстарын 20 мың теңгеге бағалады. Берілген уақыт 3, арысы 4 апта. Бригадирлердің жауабы қандай? Саудаласу басталмай жатып, Максим жобаны жалғастырудан бас тартты. Ол осы уақыт аралығында жұмысын бітіріп үлгере алмаймын ба деп күмәнданады. Негізінде 2 аптаның ішінде де жұмысты аяқтауға болады. Бірақ тез дегеннен сапасы сын көтермеуі де мүмкін. Оның үстіне жуық арада бітіру ол жұмыстың ауқымына байланысты. Максим аукционға қатыспайды, бірақ оның пікірі жөндеу жұмыстарының қыр-сырымен жақынырақ танысуға көмектеседі. Ал Василий мен Евгений арасында саудаласудың көрігі қызуда. 19500, меніңше 500 теңге түсіруге болады. Менің бағам 19 мың теңге, келіскен уақытқа жылдам істей аламыз. 18700, маған тапсырыс қызық болып тұр. Ойдағыдай табыс алуымыз мүмкін, бірақ бригадаға жұмыс табылады. Уақытты созып жатырма, білмеймін. Менің қояр бағам, сонда 18500. Жұмыстың қарқынын жылдамдатып, тез тапсырамыз. 18 мың теңге, бұл бағадан төмен түспеуі тиіс. Ал мен бірден 17 мың берем, енді оның бұл бағадан төмен беруі екі талай. $16,000 деймін. Осымен аукционды тоқтатайық. Жұмыс болу үшін осы тапсырысты қалай болғанымен де мен аламын. Осылайша аукционда Василий мен оның Строймак компаниясы жеңіске жетті. Енді олар 3 аптаның ішінде пәтерге жөндеу жасалуы тиіс. Василий біздің клиентімізге бастапқы бағадан 220 мың теңгеге жеңілдік жасады. Қызмет құны қазір 890 мыңға түсті. Виталий дұрыс таңдау жасады ма? Бұл сұрақ мазаламау үшін мердігермен келісім шарт жасаспай тұрып, алдымен оның нысандарымен танысады. Сақтықта қорлық жоқ.
Біз тапсырыс берушілермен кездескенде міндетті түрде жасаған жұмыстарымызбен таныстырамыз. Не істедік, не істей аламыз. Барлық сұраққа арнайы дайындалған портфолиодан жауап алады. Василий Булаев тапсырыс түскен нысанмен танысуда. Пәтердің әр бұрышына дейін есептеп, атқарылмақ жұмысын ауқымын жоспарлады. Есебінше, бұл жерге 5 адам жұмылдырылады. Бұл пәтердегі жұмысты 5 адам да атқаралады. Василийдің келесі қадамы – жөндеу жұмыстарына шығындалатын материал құнын есептеу. Клиент тізімді мақұлдаған жағдайда құрылғыларды жеткізу кестесін бекітеді. Оған қоса дизайндық жоба бар, бірақ оның бағасы өз алдына бөлек. Бір шаршы метрге дизайндық жобаның құны 5000 теңгеден басталады. Дизайнерлерде әртүрлі, өзім осы саланың маманымын. Егер қандай бір кемшіліктер кетсе, дизайнермен кеңесіп тез арада олқылық орнын толтырамыз. Жұмыс басталды. Василий мен оның тобы алдымен қабырғадағы кем кетіктерді түзетуге кірісті. Бірінші кезекте инженерлік жүйелердің бәрі ағытылды. Су мен жылу да электр қуатына ажыратылды. Жоспар бойынша еден жабындысы ауыстырылады. Тапсырыс беруші пәтерге басқа өзгерістердің қажеті жоқ деп тапты. Өйткені қабырға қосып бөлмелерді бөлу керек болса, жобаны қайта бекіту қажет. Мәселен, кез келген қабырғаны бөлдіңіз дейік. Мұны арнайы органдар мақұлдап, жобаға қайта енгізбесе, пәтеріңізді болашақта сата алмайсыз. Өйткені пәтердің шаршы метрін қайта есептегенде құжатта көрсетілгендей болмай шығады. Аумағы 55 шаршы метрлік пәтер 3 аптаға құрылыс алаңын айналды. Бұл іске білек сыбана кіріскен бригада қызметтерін мүлтіксіз атқаруға барын салады. Қабырға қайта жөндеуден өтіп, бөлмелер бөлек келбет алады. Электр сымдары қайта жүргізілмек. Бір сөзбен айтқанда, осы уақыт аралығында ескі пәтер жаңа үймен терезесі теңесетіндей жөндеуден өтпек. Тапсырыс берушінің көңілінен біздің жұмыс ойдағыдай шығуы маңызды. Келіскен уақытқа үлгеруге әрдайым тырысамыз. Дайындық шаралары біткеннен кейін негізгі жұмыстың кезегі келеді. Бес саусақтың саласында бірігіп қызмет еткенде ғана жұмыс ойдағыдай аяқталады. Кәсіби маман табысты кәсіп жүргізудің кепілі. Бастысы табатын пайданың көлемі де аз емес. 500 мыңға дейін табуға болады. Жұмыс істеуге ынта болу керек. Ұйымшыл ұжым жемісті жұмыс жасаудың кепілі. Өз саласының жілігін шағып, майын ішкен кәсіби мамандар бригадаңда болғанда ғана тасың өрге домалайды. Біріншіден адам жұмысқа жауапкершілікпен қарауы қажет. Жұмыстағы тәртіпке сай болып, оны бұзбауы шарт. Осы уақыт аралығында 5 адамнан құрылған бригада 4 апта бойы тынбай еңбектеніп, жөндеу жұмыстарының соңғы кезеңіне де келіп жетті. Қабырға мен еден боялып, жұмысшылар плинтус пен шамды жағы қосуға арналған құрылғыларды орнатуда. Виталий бастан аяқ істің жүру барысын бақылап, бағасын беріп отырды. Қабырға мен төбе жұмыстары бітті. Өзіңіз көріп тұрғандай, еденді түзетіп, ламинат салдық. Оған қоса плинтус орнатты. Бізге белгілі болғандай, 7 рет өлшеп, 1 рет кескенмен жөндеу жұмыстарында кезігер кедергілер аз емес. Әсіресе ескі үйлерде. Жоспарламаған жұмыстың пайда болуы іс жүзінде жиі кездеседі. Ол өз кезегінде істі қиындатады. Міне, жөндеу жұмыстары да өз мәресіне жетті. Иә, жөндеу жұмыстары ойындағындай өтті. Бригаданың жөндеу жұмыстарына Виталий 890 мың теңге төледі. Бұл қаржыға қабырғаны түзеу, құрылыс қоқыстарын шығару, жаңа электр сымдарын жүргізу, еденді тегістеу, сантехниканы ауыстыру, сұқаға жабыстырып, ламинат орнату секілді жұмыстар керек. Барлық істі 5 адам бар болғаны 3 аптаның ішінде тындыра алды. Бригадир Василий осы 3 аптаның ішінде бұдан басқа 2 нысанда жөндеу жұмыстарын бастады. Компания айына орташа 3 тапсырыс қабылдайды. Бір пәтерді мысал ету арқылы біз жөндеу жұмыстарын жүргізілу барысымен таныстырдық. Бұл салада үнемі сұраныста, ұсыныста бар. Сондықтан бригадирлер тұтынушысыз, клиенттер кәсіби мамансыз қалмайды. Біздің таласта жеңілгендер болмайды, тек қызмет құнына көңілі толған кәсіпкерлер ғана бар. Егер сізде уақыт пен ақшаны үнемдеп сапалы өнім алғыңыз келсе, біздің жобаға қатысыңыз. Өтініштер 24 кезе тарнасының ресми сайтында және біздің әлеуметтік желідегі парақшамызда қабылданады. Мен сіздермен қоштаспаймын, келесі көріскенше.